Al ötken jılga mülk salığın 42 ayının sonuna deyin tölüü kajet. Bul turalı Memlekettik Kirister Departamenti xabarladı. Negizinde salıq erli zayıptılardın birine salınadı. Onu tek bir ret mobilde qosımşa nemese kommunaldık kızmet arqılı tölüü kerek. Салық заңнамасының нормаларына сәйкес азаматтардың жекелеген санаттарына жеңілдіктер көзделген. Атап айтқанда, жеке тұратын зейнеткерлер, мүгедектігі бар адамдар, көп балалы аналар мен Ұлы Отан соғысына қатысушылар. Департамент государственных доходов Мемлекеттік кірістер департаменті 2023 жылғы 1 қазанда жеке тұлғалардың 2022 жылға мүлік салығын төлеу мерзімі аяқталатынын еске салады. Салықты Мемлекеттік кірістер комитетінің е-салық азамат қосымшасы, 2-ші деңгейдегі банк мобильді қосымшасы арқылы төлеуге болады. Әр азаматқа хабарлама келіп түседі. Түспеген жағдайда тұрғындар байланыс орталығына 14 14 нөмірі бойынша қоңырау шалуға жетеді.